бірлесіп орындалатын жұмыстарға есептер тақырыбындағы видео сабағымызды бастайық, иә. Ол үшін бірлесіп орын күнделікті тұрмыста екі немесе бірнеше жұмысшы бірлесіп бір тапсырманы орындайтын жағдайлар жиі кездеседі. Мысалы, шебер мен шәкірті бірлесіп бір тапсырманы орындайды. Құрылысшылардың екі бригадасы бірлесіп бір үй салады. Сол сияқты, немесе үш құбырдан қатар аққан су мен хауыз толады және тағы сол сияқты есептер бар, иә. Бір-біріне қарсы қозғалған екі дененің қозғалысы және өзендегі катердің ағыс пен теплоходтың ағыс пен қозғалыстары да бірлесіп орындалатын жұмыстарға жатады. Бірлесіп орындалатын жұмыстарға есептер шығарғанда орындалатын жұмыс мөлшері, хауыздың көлемі, қашықтық және тағы сол сияқты шамалар бір бірлік ретінде алынады. Бірінші есеп, мысал ретінде, цистернаны бензинмен бірінші насос 24 минутта толдырса, екінші насос 40 минутта толдырады. Екі насостан қатар аққан бензинмен цистерна қанша уақытта толдырылады? Яғни, шешу үлгісі, бір, яғни бір деп отырғанымыз цистернаның сиымдылығы. Онда 1 бөлінген 24 деп аламыз. Бұл 24-тен 1. Бірінші насос 1 минутта, яғни 24-тен 1 бөлігін толдырады. Цистернаның 24-тен 1 бөлігі 1 минутта толтырылады. Екінші насос 40-тан 1 бөлігін 1 минутта толтырады. Яғни біз минуттарын қоспайды екеміз, бұларды бөлік ретінде алып қосады екеміз. Екеуі біріксе, біріксе дегеніміз не? Қосамыз. Сонда олардың уақыттарын емес, оларды бөлік ретінде алып қарастырады екеміз. Сонда яғни екеуін қосты, бұл 15-тен 1 шықты, бұл 1 минутта 2 насостан аққанмен толтырылады. Сонда ол шыққанда 1-ді мына 15-тен 1-ге бөліп жібереміз, сол кезде 15 минут шығады. Немесе мында былай нетсе де болады, қазір алдағы уақытта да көрсеттім есеп шығару барысында. Мына 1-ге бөлмей-ақ, мына алым мен бөлімнің орнын ауыстырсақ, кері санға айналдырсақ, 15-тен 1-ді, яғни 15 шығады. Келесі ары қарай есептер шығару барысында тағы көреміз, иә. Жалпы осы мысалдар. Ендеше мысал есеп шығару барысында тағы түсіндіріп отырып көрсететін боламын, иә. Мысалы 695-ші есеп қалай шығарамыз, иә? Жүйектегі бүлдіргенді еңлік 20 минут, ал әйгерім 30 минут береді. Жүйектегі бүлдіргенді еңлік пен әйгерім бірлесіп терді. Қыздар жүйектегі бүлдіргенді неше минутта теріп болады? Яғни бұны қалай шығарамыз? Олардың 1 минутта істейтін бөліктер бойынша қосамыз. 1 минутта істейтін бөліктері 20-дан 1 бөлік. Осы бөліктерін қосамыз. Қосылған 30-дан 1. Да, 20 мен 30-ға ортақ бөлім бізде қанша? 60. Мынаған толықтауыш көбейткіш 3-тен болады, мында ендеше 2-ден болады. Екеуін қоссақ қанша? 5. 60-тан 5 бөлік. Бұл қысқарады қанша? Екеуді 5-ке қысқарса, мында 12-ден 1. Бұғаннан кейін бұны бізде жылдамдық табу үшін, 12-ден 1-ге кері амал, кері сан 1-ден 12. Бұл 12 минут, иә, яғни 12 минутта бір кісі 12 минутта теріп болады екен. Дұрыс қаса. Киіз үйдің, екінші есеп, киіз үйдің құрылысын бірінші ұста 20 күнде, екінші ұста 12 күнде, үшінші ұста 15 күнде дайырлайды. Киіз үйдің құрылысын 3 ұста бірлесіп дайырласа, оларға неше күн қажет болады дейді. Иә? Біз айттық, бұлардың бөлік бойынша қосамыз. Яғни 1 бөлікті қанша уақытта істейді? 12-ден 1, 15-ден 1 және қосылған 20-дан 1, иә. Бұл үшеуіне ортақ бөлім 12, 15, 20-ға ортақ бөлім 60-тан болады. 60-ты 12-ге бөлсек, мында 5, мында 4, мына жерге 3-тен, иә. Сонда қоссақ 9, 12. 60-тан 12. Қысқартсақ қанша? 12-ге қысқарады, 5-тен 1.
сонымен үшеуі біріксе немесе бірден мына бөліміндегіні жауап қылып ала береміз, иә. Үшеуі біріксе қанша күн? 5 күнде даярлайды екен, иә. Келесі есепке кеттік. Келесі жабайы үйрек оңтүстік теңізден солтүстік теңізге дейін 7 күн ұшады. Жабайы қаз солтүстік теңізден оңтүстік теңізге дейін 9 күн ұшады. Жабайы үйрек пен жабайы қаз бір уақытта ұшса, олар неше күннен кейін кездеседі? Бұндай есептерді де қашықтықты бір деп аламыз да, сонда 7-ден 1 қосылған 9-дан 1 деп есептейміз. Сонда неше күннен кейін кездесетігіңізді екеуін нестейміз? Қосамыз. Сонда бізде 7 мен 9 ортақ бөлім 63. Мында тоқтауыш көбейткіш 9-дан болады, мында 7-ден болады. 9-ға 7-ні қоссақ 63-тен 16. Енді біз нестейміз дедік? Мынаған кері сан есептің жауабы 63-тен 16-ға кері сан 16-дан 63. Бұл дегеніміз неше күн? 63-ті 16-ға бөлеміз, иә. Бұл бұрыс бөлшек. 3.16-дан 15 күннен кейін кездеседі екен. Келесі есепке кеттік. Ертедегі есеп дейді, иә. Бір қойды арыстан 2 күн жейді. Ал қасқыр 3 күн жейді. Ал ит 6 күн жейді. Егер бір қойды арыстан, қасқыр және ит бірлесіп жесе, неше күнде жейді дейді, иә. Әрине бөлік бойынша есептейміз. Яғни 2 күн жесе, ол 1 күнде 2-ден 1 бөлігін жейді. Иә? Қараңыздаршы, мынау бір қой айталық. Осыны арыстан 2 күн жесе, ол 1 күнде мына бір бөлігін жейді. Иә? Сол сияқты 2 күнде мына тағы да 2-ден 1 бөлігін жейді. Ал қасқыр осы қойды 3 күн жейді десе, не істейді? 3-ке бөледі де мына бөлігін жейді. Ал ит 6 күн жейді десе, мына қойды 6 күн 1 2 3 4 5 6 мына бөлігін жейді. Енді үшеуі біріксе бір қойды қанша уақыт жейді, иә? Сонда енді осыны қалай есептейміз? Бұлардың, яғни мына бір-бір бөліктерін қосамыз. Сонда 2-ден 1 қосылған 3-ден 1 қосылған 6-дан 1 тең қанша болады? Ортақ бөлім 6, мында толықтауыш көбейткіш 3-тен, мында 2-ден берем, мында 1-ден берем, сонымен қоссақ 6-дан 6. Бұл дегеніміз 1, иә? Бұл 1 бөлінген 1 деген сөз ғой. Сонда бізге мына бөлімін алатын едік жауапқа, яғни 1 қойды 1 күнде жейді. Жауабы үшеуі біріксе 1 күнде жейді. Келесі есепке кеттік. Хауыз бірінші және екінші құбырдан аққан сумен 6 сағатта толады дейді. Бірінші және екінші құбырдан аққан сумен. Иә? Сонда бізде бірінші құбыр бар, екінші құбыр бар. Сонда не дейді? Хауызға су бірінші құбырдан ғана ақса, хауыз 10 сағатта толады. 10 сағатта толады деген ол 10-нан 1 бөлігін толтырады деген сөз. Бөлікпен есептейміз дедік қой, иә. Хауызға су екінші құбырдан ғана ақса, хауыз неше сағатта толады? Ол белгісіз, яғни оны не деп аламыз? X-тан 1 деп аламыз. Сонда айтады бізге, хауыз бірінші және екінші құбырдан аққан сумен 6 сағатта толады. Мына екеуімен қатар ақса 6 сағатта толады дегенді қалай жазамыз? 10-нан 1 қосылған X-тан 1 тең қанша? 6 сағатта толады деген ол, біз айттық, бөлікпен айтамыз, 6-тан 1. Сонда бізге белгі қосылғыш белгісіз. Онда не істейміз? X-тан 1 қалатын жақта тең 6-тан 1-ден 10-нан 1-ді азайтамыз. Сонда 10-нан 1 6-тан 1-ден 10-нан 1-ді азайтса қанша болады? X-тан 1 тең 6 мен 10-ға ортақ бөлім 30. Мында 5, мында 3. 5-тен 3-ті алсақ 30-дан 2. Бұл қысқарады 15-тен 1. Сонда алымдары тең, екеуінде де 1-де 1 деген тең бөлшек шықты. Онда
бөлімі на x тең 15 деген сөз. Яғни біздің іздеп отырғанымыз екінші құбыр 15 күнде, я 15 күн емес, 15 сағатта толады екен, я. Екінші құбыр 15 сағатта толдырады. Келесі есепке кеттік. Ағасы, інісі және қарындасы бірлесіп қардан аққалан 12 минутта жасады. Я, ағасы қосылған інісі, қосылған қарындасы үшеуі бірігіп қардан аққалан 12 минутта жасады. Ал біз айтамыз, оны 12 минутта емес, 12-ден бір бөлік, я. Қардан жасалған осы аққалан егер ағасы ғана жасаса 24 минутта. Ағасы 24 минутта деген не деген сөз ол? 24-тен бір деген сөз. Яғни 1 минутта 24 бөлігін жасай алады деген сөз. Інісі ғана жасаса 40 минутта жасайды. Інісі. Ол 40 минутта жасайды дегеніміз 40-тан 1 бөлігін жасайды 1 минутта. Егер осы аққаланы қарындасы ғана жасаса қанша уақытта жасайды, я? Қарындасы бұл бізде не? Қарындасы белгісіз болып тұр. Ол x-тан 1 деп аламыз. Сонда мына мәндерін мына орынға қоямыз, я. Ағасы 24-тен 1 қосылған інісі 40-тан 1 қосылған қарындасы x-тан 1 тең 12-ден 1 дейді. Сонда 24-тен 1 мен 40-тан 1-ді қосатын болсақ, екеуіне ортақ бөлім қанша болады бізде? 120 болады, я. 120, мұнда толықтауыш көбейткіш 5-тен болады, мұнда 3-тен болады. Сонда қанша болады бізде? 8. 120-дан 8 қосылған x-тан 1 тең 12-ден 1. Сонда бізде қосылғыш белгісіз, оны табу үшін x-тан 1 тең 12-ден 1-ден мынаны азайтамыз, я. 12-ден 1 азайтылған 120 мен 8 қысқарады қаншаға? 10 мында так қысқарса мында 1 қалады, мында 15 қалады, я. Яғни 12-ден 1-ден азайтамын 15-тен 1-ді. Сонда бізде тең болады қанша? X-тан 1 тең 12 мен 15-ке ортақ бөлім бізде 60. 60-ты 12-ке бөлсе мында так 6 емес, 5 толықтауыш көбейткіш, мында 4. 5-тен 4-ті азайтсам 1. Яғни алымдары тең, онда бөлімдері де тең болады. Яғни x тең 60 деген сөз. Бұл бізде 60 минутта жасайды деген сөз. Е, қарындасы қанша минут? 60 минутта жасайды. Келесі есепке кеттік. Хауызға 3 құбыр жүргізілген. Бірінші және екінші құбырмен хауызға су құйылады. Да? На хауызға бірінші және на бірінші құбыр болса, мында екінші құбырмен су құйылады дейді. Үшінші құбырмен су хауыздан сыртқа ағады. Мынадан үшінші құбырмен су не істейді? Сыртқа ағады. Ал мынадан мынау ішке ағады. Сонда бірінші құбыр хауызды 6 сағатта, ал екінші құбыр 8 сағатта толтырады. Ендеше олар да қалай жазамыз? 6-тан 1 мынау 6 сағатта болса, ол 6-тан 1 бөлігін толтырады 1 сағатта. Ал ана 8 сағатта болса, ол 8-ден 1. Ал бұл екеуі қатар су құйылса, ол су мына бассейнге су не істейді? Құйылады хауызға. Онда ол екеуі не істейді? Қосылады. Ал үшінші құбыр хауыздағы су 4 сағатта толық ағып бітеді дейді. Ағып бітеді, одан да не істейді? Азайтамыз оны, иә. Яғни 4-тен 1-ді одан не істеймін? Азайтам. Сонда бізге айтады, 1 сағаттан соң су хауыздың қандай бөлігінде қалады? Иә? Ендеше бізге мыналарды қоссақ шығады. Сонда мында қосатын болсақ, 6, 8, 4-ке бізге ортақ бөлім 24. 24-ті 6-ға бөлсек, мында қанша? 4. 8-ге бөлсек 3, мында 6, я. 4-ке 3-ті қоссақ, бізде қанша? 7. 7-тен 6-ны алсақ 1.
яғни бізде мынау 1 сағатта 24-тен 1 бөлігін толтырады. А жалпы 24 сағатта толады екен, иә? Екеуін қатар қазып қойып, үшіншісінен сыртқа қазып жатса, бұл 24 сағатта толады. Ал бізге 1 сағаттан соң, яғни 1 сағаттан соң 24-тен 1 бөлігінде су болады, қалады. Келесі есепке кеттік. Цирк құрылысын құрылысшылардың бірінші бригадасы 15 айда бітіретін болса, екінші бригадасы оның 3-тен 2-сіне тең уақытта бітіреді. Құрылысшылар бірлесе қанша уақытта бітеді дейді? Ендеше қарайық. Бірінші бригада қанша дейді? 15 айда бітіреді. Ал бұл 1 айда қанша бөлігін бітіреді деген сөз? 1 айда 15-тен 1 бөлігін бітіреді деген сөз. Екінші бригада не дейді? Оның 3-тен 2-сіне тең уақыт. Мынаның 3-тен 2-сіне тең уақыт. 15-тің 3-тен 2-сі дегеніміз не істеуші едік? Санның бөлігін табуда көбейтетін едігіз. 15-тің 3-тен 2-сін табу деген 15-ті 3-тен 2-ке көбейту. Яғни 15-пен 3 қысқарғанда 5 қалатында 1 қалады. Сонымен 5 екім 10. Яғни 10 айда бітіреді екен екінші бригада. Бұл 10-нан 1 бөлігін бітіреді деген сөз. Бөліп бөлшектейтін болсақ, ендеше екеуі біріксе, не істейміз? 15-тен 1 мен 10-нан 1-ді қосамыз. Я, екеуі біріккені. 15 пен 10-ға ортақ бөлім 30, 15-ті 30-ға бөлсек 2, 15-ті 10-ға бөлсек 3. 2 мен 3-ті қоссақ бізде 5. Ары қарай не істейді? Қысқарады. Екеуі де 5-ке, мында 1, мында 6 қалады. Сонымен 6-дан 1. Я, 1 жұмысты екеуі біріксе 6 күнде бітіреді екен. Жауап 6 күн емес, 6 ай, кешіңіз, 6 ай. Келесі есепке кеттік. Құрылысшылардың 3 бригадасы құрылыстар бірдей 2 үйді салулар керек. Осындай бір үйді құрылысшылардың 1-ші бригадасы 9 аптада салады. Иә? 9 аптада 1-ші бригада. 9 апта. Екінші бригадасы одан 1/3 есе дейді. Мына 9 аптадан 1/3 есе деген 9-ны істейм, 1/3-ге көбейтеміз. Сонда 9 көбейтілген, мынау қанша? 3/4. Я, араласқанды бұрыс бөлшекке айналдырдық. 9 бен 3-ті қысқартамыз. Сонда 1 мында 3 қалады. Ол 3/4-ім 12, яғни 12 апта деген сөз. Үшінші бригадам 2 есе артық уақытта, яғни 9 аптаны не істеймін? 2-ге көбейтемін. Сонда 18 апта дейді. Енді не істеймін? Үшеуі бірлесіп жұмыс істесе, 2 үйді неше аптада салады дейді? 2 үйді десе, 2-ге көбейтеміз, иә? Бірінші бір үйді қанша аптада салатынын тауып алайық. Ол үшін не істейміз? Бұлардың бөлік бойынша есептейміз. 9-дан 1 қосылған 12-ден 1 қосылған қанша? 18-ден 1. Сонда бұларды қоссақ, үшеуіне ортақ бөлім 36, мында 4-тен, мында 3-тен, мында 2-ден. 4-ке 3-ті қоссақ 7, 7-ге 2-ні қоссам 9. Сонымен қысқарады, қанша болады? 4-тен 1. Яғни бір үйді 4 аптада салады. Бір үйді 4 аптада салады. Бір үйді 4 аптада салса, екі үйден істейді. 2 үй 4 көбейтілген 2 8 аптада салынады. Келесі есепке кеттік. Үйіме шөпті ат 1 ай жейді, ешкі 2 ай жейді, ал қой 3 ай жейді. Егер осы шөпті ат, ешкі және қой үшеуді бірге жесе, олар неше ай жереді? Яғни, мынау біздің нағыз ауылға керек есеп екен, иә? Кеттік, иә? Онда есептейік. Бір шөпті 1 ай жейді ат. Қосылған бір үйіме шөпті ешкі 2 ай жейді. Қосылған бір үйме шөпті қой 3 ай жейді. Яғни
осылар бірігіп жесе деген, яғни үшеуін қосамыз, ортақ бөлім 6, мына толық тоже көбейтіш 6, мында 3, мында 2, сонда қоссақ бізде барлығы қанша, 6-тан 11. Ал бұл не деген сөз? Біз естеріңізде болса, алы мен бөлімнің орнын ауыстыратын едік, сонда не болады? 11-ден 6. Да? Яғни бір үйме шөпті, бір үймені 11-ден 6 ай жейді. Келесі есепке кеттік. Бак 2 шүмектен қатар аққан сумен 2 сағатта, ал 1-ші шүмектен аққан сумен 3 сағатта толады. Егер бакқа су 2-ші шүмектен ғана ақса, оның 3-тен 2-сі неше сағатта толады дейді. Кеттік. Бізде 1-ші шүмек ол қанша сағатта толдырады дейді? 3 сағатта толдырады. 2-ші шүмек бізде белгісіз 2 сағатта толдырады. Ал бірақ екеуімен қатар аққанса осы қанша болады? Біз ол кезде не болады? Бөлікпен есептейміз. 3-тен 1 қосылған 2-тан 1 тең бұл 2-ден 1. Сонда біз x'тан 1 тең 2-ден 1-ден не істейм? 3-тен 1-ді азайтамыз. Сонда бізде қанша болады? Ортақ бөлім 6, мында 3, мында 2. 3-тен 2-ні алсақ 1. Яғни 2-ші шүмегіміз қанша? Кейінші орын ауыстырсақ, яғни 1 бөлінген 6 дейді. Бұл 6 сағатта толдырады. Мынау 6 сағатта толдыратын болса, осы 2-ші шүмектен ғана ақса, оның 3-тен 2-сі неше сағатта толады дейді. Бақтың 3-тен 2-сі неше сағатта толады. Онда не істейм? Бақтың 3-тен 2-сі неше сағатта толады? Бұл 6-ны. 6. Яғни 2-ші шүмек 6 сағатта толдыратын болса, бақты, иә? Мынаны түгелімен 6 сағатта толдыратын болса, ол 3-тен 2 бөлген қанша сағатта толдырады? Мынау түгелімен 6 сағатта толатын болса, 3-тен 2 бөлігін қанша сағатта толдырады? Ол үшін 6-ны көбейтемін 3-тен 2-ге. Сонда 6 мен 3 қысқартқанда 1, мында 2, 2 екім 4 сағат. Яғни мына 3-тен 2 бөлігін 4 сағатта толдырады. Келесі есепке кеттік. Енді қарайық. Бір уақытта, айлақтан қайық шықты. Оған қарсы өзен жағасында А пунктінен сал жіберілді. Сал білесіздер, өздігімен жамайды, тек өзеннің ағысымен ғана жалады, яғни ағыспен бірдей. Қайық 2 сағат жүзген соң салмен кездесті. 2 сағат жүзген соң салмен кездесті. Тағы да 30 минут жүзіп А пунктіне келді. Сал қайықпен кездескеннен кейін айлаққа қанша уақытта барады? Яғни мына жерден айталық. Қайық нәзірге дейін қанша сағат жүріп келді? 2 сағат жүріп келді. Ал мынау қайық, мынау сал, иә? Сал мына кездескенге дейін қанша сағат? 30 минут жүріп келді. Жоқ, бұл да 2 сағат жүріп келді. 2 сағат жүріп келді. 2 сағат жүріп келді. Салда қайықта екеуі бірдей уақытта шықса, бұл да екеуі де бірдей сағат жүріп келген, иә? Сал 2 сағат жүрді, мында 2 сағат. Бірақ қайық кішкене көбірек жер жүріп тастайды, иә? Енді осы ара қашықтықты кездескеннен кейін кім қайық 30 минутта жетіп аса, жылдамдығы екеуін салыстырсақ қанша артық, иә? 2 сағат 30 минут дейді. Бұнда қанша артық бар? Жылдамдық 2 сағатта ол үшін қанша минут бар? 120 минут бар, иә? 120 минут. Сал мына қайық 30 минут жүрген қашықтық 120 минут жүріп тастаса, онда қанша есе артық? 120-ны 30-ға бөлеміз. Қанша болады? 4 минут. 4 есе. Жылдамдық 4 есе, онда мына қайық 2 есе жүріп өткен жерде сал қанша уақыт жүреді? Яғни 2 сағат көбейтем 4-ге, сонда 8 сағат.
иә, сал 8 сағатта барады. Келесі есепке кеттік. Коттеджді, так. Коттеджді құрылысшылардың бірінші және екінші бригада, бізде байқасақ, үш бригада бар. Бұларды жазып алайық. Бірінші бригада А айда бітіреді. А айда. Екінші бригада, айталық, Б айда бітіреді. Үшінші бригада С айда бітіреді. Иә, осындай әріппен белгілесек болады. Ал бұл уақыт, бұл уақыт, иә. Ал біз оларды неге айналдырамыз? Бөлікке. Сонда бұл А-дан бір, мында Б-дан бір, мында С-дан бір, иә. Ал енді мына сөйлеммен кірсек. Бірінші және екінші бригада 12 айда. Бірінші және екінші бригада біріксе 12 айда. Бұл не деген сөз? А-дан бір қосылған Б-дан бір тең 12 айда дегеніміз 12-ден бір. Иә, мыналарды бөлікке келтірдік. Енді сен 12-ден бір, бұл да бөлікпен жазылу керек. Екінші және үшінші бригада, екінші бригада менде Б-дан бір қосылған үшінші бригада С-дан бір. Бұл қанша? 10 айда дегеніміз 10-нан бір. Ал бірінші және үшінші бригада 15 айда салып болады. Бірінші және үшінші бригада. Бірінші бригада менде А-дан бір қосылған С-дан бір тең. Бұл 15 айда дегеніміз қанша? 15-тен бір. Сонда бұндай бір стандартты емес теңдеу құрылды. Бұнда не істейміз? Иә, бізге табу керек. А-дан бір қосылған Б-дан бір қосылған С-дан бір қанша уақыт екен. Ал ол үшін не істейміз? Мынан барлығын қосайық. Сонда бізге А-дан бір қосылған Б-дан бір, иә, қосылған Б-дан бір қосылған С-дан бір қосылған А-дан бір қосылған С-дан бір тең. Мыналар қосылады енді. 12-ден бір қосылған 10-нан бір қосылған 15-ден бір. Так, жазып көрсетейін. 12-ден бір қосылған 10-нан бір қосылған 15-ден бір. Енді қанша болады, иә? Мына жақта есептесеңіздер, А-дан бір 2, Б-дан бір 2, С-дан бір 2. Бұларды қосып, ықшамдап жазсақ болады. Сонда бізде әр қайсысы 2-2-ден, ал 2-ні мен жақшаның сыртына шығарып тастасам не болады? Қосылған А-дан бір, қосылған Б-дан бір, қосылған С-дан бір тең. Мына жақта қанша? Ортақ бөлім 60. Мынаған толықтауыш көбейткіш 5-тен, мында 6-дан болса, мында 4-тен. Сонда 11, 15 болады. 60-тан 15. Бұл 60-тан 15 қысқарады қанша? 4-тен 1, иә? 4-тен 1. Ал бізге не дедік? Бізге табу керек. Мынаны ғана, иә? Мынаны табу керек. Сонда не істейміз? Мынау 2-ке көбейтіліп тұр. Мұнда мынау 2 еселен, мыналар 2 еселенсе, мыналар тағы да осындай бригада болса, бұлар қанша айда? 4 айда салып бітеді. Ал бізге мынандай үшеуі біріккен бригада, анау 2 деген тура осындай тағы бір бригада бар. Сонда 6 бригада болып тұр ғой бізде сонда. Иә? 6 бригада 4 күнде бітеді. Ал бізде 3 бригада. Онда не істейміз? Мына А-дан бір қосылған В-дан бір қосылған С-дан бірді табу үшін мынау бұл не? 2 көбейтілген мынау. Көбейткіш белгісіз болған кезде белгілі көбейткішті, мынау көбейтіндің мәнін белгілі көбейткішке бөлеміз. Сонда 4-тен 1 бөлінген 2. Так, 2 2 бөлінген 2. Бұл не деген сөз? 4-тен 1 көбейтілген 2-ден 1, иә, мына бөлімінде 1 бар десек, бөлшек кер бөлшекке ауысады, сонда 8-ден 1. Ал бұл 8-ден 1 деген не деген сөз? 1-ді 8-ге бөл, немесе
керісінше бірден 8. Бұл деген 8 ай. Иә? 8 айда салып болады екен үшеуі біріксе. Келесі есепке кеттік. Сәл күрделі. Енді бірнеше рет қайталап осыны түсініп алыңыздар. Бұл 11-ші сыныптың математикалық сауаттылығында ең жиі кездесетін тақырыптағы есептер. Сондықтан осыны мұқият үйренуге тиіссіз. Келесі есепті көрсетейін. Үйге қыстық отынды Олжас пен Мағжан 10 күнде кіргізеді. Енді бұлар Олжас пен Мағжанның жылдамдығын қалай жазамыз едік? Бөлік бойынша жасайық. Олжас, О деп қойын, одан бір қосылған Мағжан, бұл мадан бір болсын, иә? Қосылған, так, қосылған емес. Олжас пен Мағжан біріксе 10 күнде дегенді қалай жазамыз? 10-нан 1 жазамыз, иә? Яғни бөлік бойынша жазамыз. Әйтпесе сіз оның күнін бірден қосатын болсаң, ол көбейіп кетеді, иә? Сондықтан осылай 10-нан 1 бөлік ретінде аламыз. Олардың уақытымен емес, бөлікпен аламыз. Мағжан мен Жандос дейді. Мағжан мен Жандос мадан 1 қосылған жыдан 1, иә? Ма мадан 1 тең, бұл қанша? Мағжан мен Жандос 15 күнде, ол 15-тен 1. Келесі Олжас пен Жандос дейді. Олжас пен Жандос одан 1 қосылған Жандостан 1, яғни жыдан 1. Тең 18-ден 1. 18-ден 1. Сонда үйге қыстық отынды Олжас неше күнде, Мағжан неше күнде, Жандос неше күнде дайындайды дейді. Ол үшін алдыңғы есептегідей мына үшеуінде қосамыз. Иә, алдыңғы есептегідей екі қосамыз. Сонда мынаның барлығын қоссақ, қараңыздар, мынаның барлығын бір өрнекте қосатын болсақ, басқа түспен көрсетейін. Мына одан бір, мына жерде одан бір екеу болады, иә? Мұдан бір, мұдан бір екеу, онда жыдан бір, жыдан бір екеу. Онда екіні мен бірден көбейткіш ретінде, ортақ көбейткіш ретінде жақшаның сыртына бірден шығарып тастайын, иә? Сонда одан бір қосылған, мұдан бір қосылған жыдан бір, иә? Яғни мына жыдан бір екеу, ол екеу қосылса, екі жыдан бір болар еді, сонда екіні жақшаның сыртына шығардым, иә? Сонда тең болады, мыналарды қоссақ қанша? 12-ден 10-нан 1, 15-ден 1, 18-ден 1. Үшеуіне де ортақ бөлім қанша бізде? 90, иә? 90, мында тоқтауыш көбейткіш 9-дан болады, мында 6, иә? Мында 5. 9-ға 6-ны қоссақ 15, 15-ге 15-ге қанша? 5-ті қоссақ 20. 20. Бұл қысқарады. Қанша болады? 9-дан 2 ғана қалады. Тең 9-дан 2. Енді не істейміз? Бізге әзірге үшеуі бірігіп тауып алатынын тапсақ, ол үшін екіні не істейміз? Көбейтіліп тұрған мына жаққа бөлу қып өткіземіз. Сонда одан бір қосылған мыдан бір қосылған жыдан бір тең 9-дан 2 бөлінген 2. Бұл не болады? 9-дан 2-ні көбейту, мында бөлімінде 1 болса, мынаны аударамыз, не болады? 2-ден 1. Сонда 2 мен 2 қысқарады да 9-дан 1 қалады. Яғни үшеуі біріксе 9 күнде дайындайды екен қыстық отынды. Ал бізге әр қайсын жеке-жеке табу керек. Онда не істейміз? Онда не істейміз? Так, жыдан бірді қалай табамыз? Мында О мен Олжас пен Мағжанды үшеуі біріккеннен алып тастасақ, бізде кімдікі қалады? Жандостікі қалады. Қазір үшеуі бірге мынаны шығарып беріп тұр, иә?
Онда қазір мен мынау менде бар мін бірінші есептің шарты бойынша 10-нан 1. Сол кезде мына жыдан 1 шығады. Сонда бірінші мен кімді тауып аламын? Жан досты тауып аламын. Жан досты, яғни жыдан 1 тең 9-дан 1 үшеуі біріккеннен алып тастаймын. Олжас пен Мағжанды, яғни 10-нан 1-ді алып тастаймыз. Қанша болады? Ортақ бөлім 9 бен 10-ға 90. Мында 10, мынаған 9. Сонда 10-нан 9 алсам 1. Яғни жан дос қанша күнді дайындайды? Жан дос 90 күнді дайындайды екен. Жан дос 90 күн жүреді. Екінші келесі есепті басқа түспен алайық. Мында Мағжан мен жан дос бар. Мағжан мен жан дос бар. Нәжеден Мағжан мен жан дос. Мына жалпыдан алып тастасам, мына Олжастықын табуға болады. Сонда одан 1 тең 9-дан 1 азайтылған. Азайтылған қанша? 15-тен 1, яғни мына мен жын алып тастасақ 15-тен 1. Бұл үшеуін, екеуінің ортақ бөлім 45. 45-ті 9-ға бөлсем 5. 45-ті 15-ке бөлсем 3, яғни 45-тен 2. Бұл не деген сөз? Бізге бір жұмысты қанша жасайтын табу керек. Ол үшін не істейміз? Мына алымында бір қалатындай жасауымыз керек. Онда 2-ке бөліп тастайын. Е? Алымында бір болу үшін 2-ні 2-ке бөлем, 1, мында 1. 45-ті 2-ке бөлсек қанша? 22.2-ден 1. Яғни, бізде бөлімі жауап қалынады, е? Алымы 1 болған жағдайда. Сонда бізде ол жас қанша? 22.2-ден 1 күн. Келесі үшінші бізде кім табу керек? Мағжан бар, е? Мағжан табу үшін Мағжан мына жерден табылады. Мағжанды табу үшін не істейміз? Мыдан 1 тең жалпы үшеуі біріккеннен алып тастаймын. Екеуінің күшін кім? Олжас пен жан досты. Яғни 18-ден 1-ді алып тастаймыз. Екеуіне ортақ бөлім 18. Мында 2 азайтам. 2-ден 1-ді азайтсам 1. Яғни Мағжан 18 күнді дайындайды. Алымы 1 болса бөлімін не жауап қала береміз. Ал алымы 1 емес басқа сан шықса, сол алымын 1 болатындай санға бөлеміз. Алымында бөлімінде сол кезде алымында 1 қалды. Бөлімінде не шықты? Сол жауап. Иә? Келесі есепке кеттік. Ал келесі есепті қарайық, иә? Жолды тегістеу үшін екі машине бөлінді дейді. Олардың біріншісі жолды 45 сағатта тегістейтін болса, екіншісі 36 сағатта тегістейді. Олар бірлесіп жолды 15 сағат тегістеген соң, яғни бірлесіп деген соң екеуі не істеді? 15 сағат тегісте деген қалай жасамыз? 45-тен 1 қосылған 36-тан 1, иә? Осы екеуі бірігіп 15 сағат тегістейді деген, осы екеуін қосамыз 15 сағат тегістейді. Я, бұл 15-ке көбейтеміз. Я, мынау 1 сағаттағы тегістегендер ғой. Ал біз 15 сағат тегістегеннен кейінгі ол 15-ке көбейтеміз. Онда қалған жол қалады, я? Қалған жолды қанша сағат тегістеді дейді? Бұл X сағат, білмейміз ғой, қалған жолды. Екіншісі қанша? Екінші 36-тан 1. Екінші машина қалғанын өзі жасады. Сол кезде бізде барлық жол 1 шығу керек, иә? Біз бір-бірлік ретінде алып отырмыз ғой. Онда осындай бір өрнек теңдеу құрылды. Енді мынаны шығаратын болсақ, түсіндіре алдым деп ойлаймын. Иә, екеуі бірігіп 15 сағат істеді деген 15-ке көбейтеміз, екеуін біріккеніне. Қалғанын неше сағат істеді десең, сол неше сағат екенін белгісіз бізде X-қа көбейтеміз. Екіншінің жылдамдығы, яғни екіншінің 1 сағаттағы бөлігін. Ол 36-тан 1. Сонда осыларды қосқан кезде барлық бізде бір жол шығу керек. Бір бірлік ретінде алынады дедік қой. Сол осы.
Сонда 45-тен 1 мен 36-тан 1-ге ортақ бөлім 180, мында 4, мында ортақ бөлім қанша? 5. 4-ке 5-ті қоссақ 9, мына 15 көбейтіледі. Сонда қысқартатын болсақ, қысқартайық, 9, мында қысқарады 20-дан 1 қалады. Тағы да 20 мен 15 қысқарады, мында 3 қалады, мында 4 қалады. Қосылған x көбейтілген 36-тан 1 тең 1. Сонда мында қанша шығып тұр? 4-тен 3 шығып тұр. Ол қазір бізде қосылғыш ретінде тұр, жазып қояйық. 4-тен 3 қосылған x көбейтілген 36-дан 1 тең 1. 4-тен 3 мында қосылғыш белгісіз. Белгісіз қосылғыш табу үшін не істейміз? X көбейтілген 36-тан 1 тең, мына 1-ден 4-тен 3-ті азайтамыз. Сонда X көбейтілген 36-дан 1 тең, 1-ден 4-тен 3-ті алсақ қанша? 4-тен 1. Енді көбейткіш белгісіз. Көбейткіш белгісіз болған жағдайда ол көбейткішті табу үшін көбейтіндінің мәнін белгілі көбейткішке бөлеміз. 34-тен 1-ді 36-тан 1-ге бөлеміз. Сонда не шығады? 4-тен 1 көбейтілген 1-ден 36. Яғни қысқаратындар бар, сонда бізде 9 ғана қалады. Яғни x тең 9. Бұл 9 сағат қалғанын 9 сағат тегістейді деген сөз. Келесі есепке кеттік. Гүл сататын дүкенге әкелінген гүлдердің барлығынан гүл шоқтарын зәуре 40 минутта жасайтын болса, іңкәр 35 минутта жасайды. Олар бірлесіп гүл шоқтарын 14 минут жасады да, қалған гүлдерден гүл шоқтарын зәуре жасады. Алдыңғыда есеп 40-тан 1 мен 35-тен 1-ді не істейміз? Қосамыз. Бұны қанша уақыт жасайды? 14 минут жасады. 1-ге 2-і қалғанын зәуре жасады. Зәуре 40 минут жасайды. Зәуре 40 минут жасайды. Ол 40-тан 1. Осыны қанша уақыт жасады? Бұны қанша уақыт жасаған белгісіз. Бұл x. Сонда бізде барлық бір шығу керек. Енді не істейміз? Біртіндеп тауып алайық. Жеке-жеке есептеп үйренейік. Мынандай қалың есептерді. Бірінші мына орындалады, екінші мынаны, үшінші мына жаққа мынау азайту орындалады. Осында рет-ретімен есептейік. 40-тан 35-тен 1, бұл қанша? Екеуі де ортақ бөлім қанша болады? Ортақ бөлім 280, мынаған 7-ден, мында қаншадан? 8-ден, сонда 7-ге 8-ді қоссақ 15. Бұл көбейтілсе 14-ге. 14 пен 280 қысқарадымында қанша қалады? 20 қалады. 20 мен 15 қысқарадымында 4 қалады, мында 3 қалады. Мында 4-тен 3. 4-тен 3-ті не істейміз? 1-ден азайтамыз. 1 азайтылған 4-тен 3. Мында 1 ол 4-тен 4. Қайталай кетейін. 4-тен 3 бұл 4-тен 1 қалады. 4-тен 1 қалады. Сонда 40-тан 1 көбейтілген x-іміз 4-тен 1-ге тең болып тұр. 1-ден нашыққанда азайттық қой. Сонда 4-тен 1. Бұдан x тең 4-тен 1-ден естейміз 40-тан 1-ге бөлеміз. Бұл не деген сөз? 4-тен 1 көбейтілген 1-ден 40. Сонда 40 пен 4 қысқарса 10 ғана қалады. Яғни қанша уақыт? Бұл x 10 уақыт. Зәуре қалған өз 10 уақыт, 10 минут жасады. Оған дейін бірге 14 минут жасаған еді, бізге қыздар барлық гүл шоқтарын қанша уақыт жасады? Яғни 14-ке 10-ды қосамыз, барлығы 24 минут уақыт жасады. Келесі есепке кеттік. Келесі есеп. Егер екі оператор қол жазбаны компьютерде қатар терсе 10 сағат тереді. Қол жазбаны екі оператор қатар 6 сағат тереді де,
Қалған бірінші оператор 12 сағат дерді. Егер қол жазбаны бірінші оператор ғана терсе, неше сағат дереді? Екінші оператор терсе іштейді. Бұны алдыңғы есептердегідей, бірақ сәл басқа қиындау. Так, бірінші оператор жасық бойық қанша? Бірінші оператор X сағат дереді. Екінші оператор Y сағат дереді дейік. Енді бұларды сағат бойынша есептемес, бөлік бойынша есептесек, екеуі бірге дегеніміз X-тан бір қосылған Y-тан бір, екеуі бірге 6 сағат терді. 6 сағат терді де, қалған бірінші оператор 12 сағат терді. Қалғанын бірінші оператор 12 сағат. Бірінші оператор дегеніміз X-тан бір, X-тан бір, бұл 12 сағат терді. 12 сағат терді дейді. Тең барлығы бір шығу керек. Ал бізге айтып тұр, екеуі бірге терсе, X-тан бір, Y-тан бір, екеуі бірге терсе, қанша сағат? 10 сағат дереді дейді. Бұл 10-нан 1 деген сөз. Сонда, X-тан бір қосылған Y-тан бірдің орнын мынаны алып, мынаның орнына қой аламыз. Сонда, 10-нан 1 көбейтілген 6. Бұл қанша болады? Мұнда қысқарады. Яғни 5-тен 3 қалады. Яғни 6 сағатта 5-тен 3-ін теріп тастайды. Оны не істеймін? Мына 1-ден азайтамыз. 1-ден 5-тен 3-ті азайтсақ, ортақ бөлім 5, мынаның бөлімінде 1 бар деп ойласақ, қанша болады? 5-ті 1-ге бөлсек 5, 5-тен 3-ті аламыз. 2, яғни 5-тен 2 бөлігін 12 сағат дерді. Кім? Бірінші оператор. Яғни осы арқылы мынаны табаламыз. Сонда X-тан 1 көбейтілген 12 тең 5-тен 2 десек, әжден X-тан 1-ді не істей аламыз? Таба аламыз. X-тан 1 тең 5-тен 2 бөлінген 12. Бұл 5-тен 2 көбейтілген қанша? 12-ден 1. Сонда мына екеуі қысқарады. Бұл 6 қалады, мында 1 қалады. Сонда 30-дан 1. Яғни алымдары екеуде тең 1, яғни бұдан X тең 30. Яғни кім? Бірінші операторымыз 30 сағат дереді. Екінші операторды табуға болады. Не арқылы? Мына жерге қоямыз. Сонда біз мынандай тағы бір теңде боламыз. 30-дан 1 қосылған Y-тан 1 тең 10-нан 1. Бұл жолы Y-тан 1 тең 10-нан 1 азайтылған 30-дан 1. Ортақ бөлім 30. Мұнда 3, мұнда 1. 3-тен 1-ді азайтсақ 2, 2 қысқарады, 15-тен 1, яғни Y-іміз қанша? 15 сағат. Келесі есепке кеттік, яғни бірінші операторымыз 30 сағат, екінші операторымыз 15 сағат. Тапсырманы шебер 45 минутта, ал оның үйренушісі 1 сағат 30 минутта орындайды. Алғашқыда шебер 15 минут жұмыс істеді. Сонан соң тапсырманың қалғанын шебер үйренушісімен бірлесіп орындады. Тапсырма неше минутта орындалды? Тапсырманы шебер 45 минутта, ал оның үйренушісі 1 сағат 30 минутта. 1 сағат 30 минутты минутқа айналдырсақ 90 минут. Енді алғашқыда шебер 15 минут жұмыс істеді. Яғни 45-тен 1, бір бөлік бойынша айтатын болсақ 45-тен 1. Бір бөлігін 45 минут істейді. Осыны 15 минут істеді, ол 15-ке көбейтеміз. Содан қосылған, енді қалғанын кім? Қалғанын шебер үйренушісімен бірге істеді, үйренушісімен бірге. Яғни 45-тен 1 қосылған, қанша? 1 сағат 30 минутқа айналдырдық, 90 минут болды. Бұл 90-нан 1. Осыны қанша уақыт істеді? Білмейміз, қалғанын
x минутта істейді. Бұл барлығы бір жұмыс. Ары қарай есептейтін болсақ, не істейміз? 45 пен 15 да қысқарады. Мында 3 қалады, мында 1 қалады. Бұл 3-тен 1-ді мына 1-ден азайтып тастаймыз. 1 азайтылған 3-тен 1. Бұл 3-тен 2 қалады. Енді бұл мына жерде 3-тен 2 болып тұр. Мына енді жақшаның ішін орындап алайық. 45-тен 1 қосылған 90-нан 1. Ортақ бөлім 90. Мында тоқтаушы көбейткіш 2-ден болса, мында 1-ден. Қоссақ 3, е, 90-нан 3. 90-нан 3 бұл қысқарады. 30-дан 1. Е? 30-дан 1. Сонда енді бұны жазатын болсақ, жалғастырып, е? 30-дан 1 көбейтілген x тең 1-ден 3-тен 1-ді азайтқанда 3-тен 2 шықты. Сонда біз x-ті таба аламыз. X табу үшін істейм, 3-тен 2-ні 30-дан 1-ге бөлемін. Сонда қанша шығады? 3-тен 2 көбейтілген бұл 1-ден 30 болады. Сонда қысқарады, мында 10 қалады. 2-ні 10-ға көбейтсек 20. Яғни бір екеуі бірге қанша істеді? 20 минут істеді. Оған дейін шебер өзі қанша істеген еді? 15 минут істеді. Сонда 20-ға 15-ті не істейміз? Қосамыз, барлығы 35 минут істеді. Бұл қай жауап? В жауабында тұр екен. Келесі есепке кеттік. А пунктінен бірінші велосипедші, В пунктінен сол уақытта екінші велосипед шықты. Иә, так, мында А пункті болсын, но Б пункті болсын. Екеу не дейді? Бір-біріне қарсы жүрсе дейді. Б пунктінен сол уақытта екінші велосипед бір-біріне қарсы жүрсе, олар 18 минутта кездеседі. Иә, мына жерде 18 минутта кездесер еді дейді. Яғни бұл екеуінің жылдамдықтары қосылады, иә? X-тан 1 қосылған Y-тан 1 тең қанша 18 минутта кездеседі? Ол 18-ден 1. Бірінші велосипедші А пунктінен шығып Б пунктіне 2-ден 1 сағатта келеді. 2-ден 1 сағатта келеді. Иә? Бұл қалай? Так, бірінші велосипедші X бұл 2-ден 1 сағатта келеді деген 2-ден 1 сағатымыз қанша біздің? 2-ден 1 сағатымыз мында минутпен берілген, оны минутқа айналдырайық. 2-ден 1 сағатта қанша минут бар? 30 минут бар. Сонда біз Y-тан 1-ді табуымыз керек. Y-тан 1-ді табу үшін істейм? Тең 18 1-ден X-тан 1-ді азайтам. Ал менде X-ім белгілі болды 30. Сонда 18-ден 1-ден 30-дан 1-ді азайтамыз. Қанша болады? 18 бен 30-ға ортақ бөлім 90. 90-ды 18-ге бөлім 5, толықтауыш көбейткіш мында 3. 5-тен 3-ті алам, 2. Бұл 2 мен 90 қысқарады, қанша қалады? 45-тен 1 қалады. Яғни біздің игіргіміз 45 минутқа тең. Бұл екінші велосипедші, бұл сан нұсқасында тұр. Келесі есеп. Бір бөшке суды, егер ол бір өзі ішсе 14 күн ішеді, егер әйелімен екеуі ішсе 10 күн ішеді дейді. Яғни өзі ішсе қанша күн ішеді? 14 күн ішеді екен. 14 күн ішеді деген не деген сөз? 14-тен 1. Егер әйелімен бірге ішсе 10 күн ішеді. Әйелі қанша күнде ішеді? Яғни әйелін табу керек. Әйелі айтайық, x-тан 1 болсын. Әйелімен бірге деген, ол 14-тен 1-ге екеуі қосылып ішеді. Сонда ол 10 күн ішеді. 10-нан 1 яғни. Осы бөшке суды егер әйелі ғана ішсе, неше күн ішеді дейді. Сонда біз x-тан 1 тең 10-нан 1-ден 14-тен 1-ді азайтамыз. Сонда қанша болады? 10 мен 14-ге ортақ бөлім 70. 70-ті 10-ға бөлсек 7, 14-ге бөлсек 5. Яғни
70-тен 2 қалады, иә? 70-пен 2 қысқарады. 35-тен 1. Яғни біздің әйелі өзі ғана ішсе 35 күн ішеді екен. Келесі есепке кеттік. 2 айлық арасын катер ағыспен жүзсе 6 сағат жүзеді дейді, иә? Катердің жылдамдығы бізде катер, иә? Катер x-тан 1, иә? Ағыс y-тан 1. Енді катер ағыспен жүзсе болса, бұл екеуіне істейді, қосылады, иә? x-тан 1 қосылған y-тан 1. Осы 6-тан 1 болады. Ал сал 24 сағат жүзеді. Сал деген ол ағыспен бірдей, яғни 24 сағат дегеніміз мынауымыз не? 24-тен 1 деген сөз. Сонда бізге катер осындай қашықтықты көлден 5 сағат жүреді. Сонда бізде мындай теңдеу шығып тұр. X-тан 1 қосылған 24-тен 1 тең 6-дан 1. X-тан 1-ді табу үшін не істеймін? 6-тан 1-ден 24-тен 1-ді алып тастаймын. Сонда бізде катердің өзінің жылдамдығы шығады. Ол тынық көлде жүз алатын. Сонда ортақ бөлім 24, мында 4-тен, мында 1-ден, 4-тен 1-ді алсақ 3. 24-пен 3 қысқарады, сонда 8-ден 1. Яғни X-іміз 8-ге тең бұнда. 8 сағат жүреді. Келесі, осымен видео сабағы аяқталды. Мұқият көріп, осы тақырыпты үйренсеңіз, менің мақсатым орындалды деп есептеймін. Рахмет.